Ассалаумағалейкум. Батыс пен шығыстың, Азия мен Еуропаның бел ортасында орналасқан қазақ елінің мүмкіндіктерін атап өтсеңіз. Қазақ елінің мүмкіндіктері бұл жерде қазақ елі географиялық картадан қарап отырсақ, Батыс пен Еуропаның барлық елдердің ортасында орналасқан жер болғандықтан бұл үлкен мүмкіндік болып отыр бізге. Яғни тауарлар тасу деген сияқты әртүрлі біздің Қазақстанды дамыту жолында көптеген өзгерістердің, көптеген пайдалы Қазақстанға тиімді жақтарын қарастыруда осы Қазақстанның орналасқан жері бізге тиімді болды. Қазақстан мемлекеті негізі Батыс пен Шығыс және Азия мен ортасында тұр орналасқан географиялық мемен бойынша. И өзіміз елімізге үлкен деген экономикалық және саясат жөнінде үлкен көмектері бар. Ол біріншіден көптеген мүмкіндіктер ашады басқа мемлекеттермен тауар алмасуға. Біздің өндіріп жатқан тауарларымызды шетелге тасымалдауға және шетелдің тауарларын біздің елімізге жеткізуге мол мүмкіндігіміз бар. Халық дұрыс айтады. Қазір, яғни дағдарыс кезінде көлік тасымалынан түсетін пайданы жан жақты зерттеп, оны барынша пайдалануға жет. Негізінде транзиттік тасымалды ұлғайту үшін елімізде жағдай жасалып жатыр ма? Біріншіден ол жол жаңадан салынғаннан кейін, Батыс Қытай, Батыс Еуропа жолы ол біріншіден ақылы болады. Сол жағынан пайда түсіреді. Екінші жағынан тауар айналымы жақсарады басқа елдермен, басқа мемлекеттермен. Бір күн екі күндік жүретін жолдарға, қазір енді оның жартысында бір күнде екі күндік жүретін жолға бір күнде жетіп сондай мүмкіндіктер болады. Қазақстанның жағы тасымал тауар айналымында Қазақстанның арту 3.5 есеге дейін артады. Яғни бұл да Қазақстан үшін ең бір пайдалы жақтың бірі болып табылады қарым қатынаста. Біріншіден ол тауар алмасу бұрынғыдай көптеген прямой тіке жол болғаннан кейін тездетеді. Бұрын көп уақыт алмайды деп естимін. Еліміздегі жол құрылысының ауқымды жобаларын білесіз бе? Бұл жолдар елге қандай мүмкіндіктер береді? Бізде Батыс Еуропа, Батыс Қытай автомобиль жолы салынды, және де Қазақстан-Иран темір жолы салынып жатыр. Бұрынғы осыдан Қазақстан жаңа темір жолы салынбай тұрғанда, басқа да жолдармен өте көп уақыт өтетін айналма жолдармен өту. Қазіргі енді неде өзіміздің темір жол салынғаннан кейін инвестиция және елеп тез арада бір-бірімен заттар жеткізіліп тұрады. Арзан болады және тиімді өте. Кәсіпкерлерге өте тиімді болып келеді. Осы жолдардың құрылысына еліміздің мыңдаған жұмысшылары тартылып жатыр. Бұл дұрыс па? Ал құрылыс аяқталса, транзиттік тасымал отанымызға қандай пайда береді? Қызылорда облысында да осы жол салынғалы көптеген ер азаматтар жұмысқа орналасып, өздерінің қаражаттарын және семьяларын асырауға көптеген пайда істейді. Батыс Еуропа, Батыс Қытай автомобиль жолын салған кезде біздің қаншама жұмыссыз адамдарымыз жұмыспен қамтылды. Олар сол жалақылар арқылы өздерінің отбасыларын қамтамасыз етті. Особенностями нашей страны являются их территориальная обширность и географическое расположение между Европой и Азией. Эти особенности надо превратить в конкурентные преимущества. В частности, у России и Казахстана имеется большой потенциал в сфере транзитных перевозок. Из более чем 22 миллионов контейнеров, перемещаемых всеми видами транспорта между Азией и Европой, на долю наших стран приходится лишь сегодня 100 тысяч или менее 0,1%. Жолсыз жүріп торыққан жол қадырын біледі. Жалғыз жүріп зарыққан ел қадырын біледі. Әрқашан жолыңыз болсын.